Еліміздің бірінші ханымы Сара Назарбаеваның туған жері Қызылжар ауылындағы жалғыз мектеп құлауға шақтыр. Осыдан 2 жыл бұрын тасқын суынан қатты зардап шеккен білім ордасының төбесі құлап, едендері шіріп жатыр. Балаларды қойып мектеп ұжымының өзі аурудан көз ашпайтын болған, ал жергілікті билік өкілдері ғимаратты жаңа оқу жылына дейін де қалыпқа келмейтінін айтады. Саңырауқұлақ керек болса, Қарағанды облысының Қызылжар ауылындағы мектебіне келіңіздер. Өйткені 2015 жылы тасқын суы шайып кеткен ғимараттың ішінде кәдімгі саңырауқұлақтар өсетін болған. Едендері шіріп, төбесі опырылған ғимаратты биліктегілер 2 жылдан бері жөндей алмай келеді екен. Ойбай, миллион 700 бөлінді. Бәленбай миллион бөлінді, солай істейміз. Одан әкім келді, сабырани жасайды, ертең сүйтеміз, бүйткей жатырмыз дейді. Жоқ, еш қайсы жоқ. 2 жыл бұрынғы тасқынның салдарын шенеуніктер толықтай қалыпқа келтірдік деп есеп бергенмен, 130 бала оқитын ғимаратқа ешкім саусағының ұшында тигізбеген анық байқалады. Сыз тартқан сыныптарда білім алатын оқушылардың ата-аналары пеш жағып, терезелерді қаптаса да бөлмелер жылынар емес. Халық экспо көрмесін өткізумен әлек болып жүрген үкіметтегілер бізге де назар аударса екен дейді. Оны жасап жатырмыз ғой, сайрандатып, той жасап, шетелден қаншама қонақ шақырып, мектептің арада біз Қызылжарда құлап жатырмыз. Мектепті сентябрьге дейін тұрғызып берсін, сол ата-аналардың тілегі. Тасқын судан зардап шеккен мектепке келген әр адам аяғын аңдап баспаса құлап түсуі ықтимал. Өйткені 3 күн бойы судың ортасында тұрған ғимараттың едендері әбден ойылып кеткен, ал көктің иісінің мүңкіп тұрғаны соншалық, тіпті кез келген бала айналасы жарты сағаттың ішінде өкпе ауруына шалдығуы мүмкін. Балалардың аурудан көз ашпайтынын мектеп ұжымы да растайды. Сөздерінше тек биылғы оқу жылында ғана бірнеше оқушы пневмонияға шалдығып ауруханаға 2 рет жатып шыққан екен. Көп бала жай жөтел болса да енді ауырады. Тек қана балалар емес, біздің жұмыскерлеріміз. Ал жергілікті әкім құлаудың азақ алдында тұрған мектепті биылғы оқу жылына дейін де жөндеп үлгермейтіндерін ашық айтады. Сондықтан балалар 5 шақырым жердегі ауылға автобуспен қатынап оқи тұрады дейді. Проектная сметная документация жасалды. 112 миллионға шықты. Енді бұл ПСД госэкспертизадан өту керек. Госэкспертиза бір айма, бір жарым айдың уағында болады. Бірақ ата-аналар апатты жағдайдағы мектептен аурушаң болған балаларын көрші елді мекенге жіберуге түбегейлі қарсы. Биылғы оқу жылына дейін ғимаратты қалыпқа келтіруді сұрап, жұрт жаппай Нұр Отанға баруға бел буып отыр. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды арнасы.